Бағдарлама облыстық клиникалық аурухананың қолдауымен шығады. Облыстық клиникалық аурухана. Сіздің саулығыңыз, біздің жетістігіміз. Қымбатты көрермендер, жақында осы Түркістан облыстық клиникалық ауруханада нейрохирургия орталығы құрылды. Сол орталықты жетекші ететін біздің маманымыз Бақтияров Асқар Қосылбайұлы. Сәлематсыз ба, доктор? Сәлематсыз. Жалпы енді орталық құрылды. Ауруханадағы ең басты жаңалықтардың бірі болып жатыр. Орталық орталық құрылғаннан кейін не өзгеріс күтеді? Жалпы қандай жұмыс басталды орталық құрылғалы? Енді бүгін таңда осы Ақпайдан бастап облыстық клиникалық ауруханасының негізінде бұрынғы бес бөлімшенің құрылып, қосылып бір нейро орталық құрылды. Нейро орталықтың құру мақсаты ол және де біздің емдеп жатқан былайша айтқанда бір-біріне тиесілі бес мамандық қонды. Нейрохирургия, неврология, оңалту орталығы бар, инсульт орталығы бар, нейрореанимация бар және жаңағыдай ангиографиялық кабинет бар. Барлықтарымыз айналысатын бір науқас және де осы науқасқа мультидисциплинарлы, то есть жан жақты мамандырылған көмек көрсету аясында және де осы нейроорталықтың қызметі негізі облыстағы неврологиялық, нейрохирургиялық қызметті, институт қызметтерін жүйеге келтіріп, осы бір жүйенің жаңағыдай организациялық методикалық нұсқауларды ұйымдастыру, алғаш көмек көрсетуді, жаңағыдай маршрутты ұйымдастыру, былайша айтқанда барлық әрекеттің бәрі осы науқасқа жедел және тиімді және сапалы қызмет көрсету аясында жасалынып отыр. Енді орталықтың алдын ала мақсаты өте жоғары. Бұл біріншіден жаңа технологияларды енгізу. Ол және мәзік жүйесі бойынша, ол былайша айтқанда портал арқылы науқастар тегін, және бәрі енді бүгінгі таңда сақтандыру жүйесіне нелер ғой, қатысушылар ғой, сол себепті сол арқылы және қызметті тегін толық алу көзделіп отыр. Құда қаласа бізде бүгін енді нейрохирургияда жоғары медициналық технологиялық оталардың түрлерін енгізіп отырық. Былтыр күзден бастап біз функционалды нейрохирургия бағытын дамытып отырық. Ол жәнегіде эпилепсия ауруы кезінде, то есть қояншық ауруы дейміз қашық айтқанда, сол кезінде ота жасау, то есть дәріге, дәрмекке пәлімай жылдан бері дәрі ішерген науқастар және де сол дәріге көнбей қояды уже. Қанша көп ішсе де ол ауру асқынып және де үдеп бара жатады. Сол кісілерге біз ота жасау әдісін енгіздік. Ота жасалды, сәтті өтті. Одан кейін барып Паркинсон ауруы бар. Ол және де науқастың және аяқтарының қолдарының дірілі және күнделікті тіршілікке бейімсіздігі, былайша айтқанда өмір сапасы төмендейді. Соны жақсарту мақсатында былтырдан бастап науқасқа осы шетелдік мамандармен бірге тәжірибе алмасу мақсатында ота жасалды. Ол науқасты отадан кейін де екі рет сол мамандардың қатысуымен қайтадан келіп және де симуляторды программирование және де программасын келтіру жаңағы подбор жасау сонымен іске асылды. Ол кісі құдайға шүкір бүгінгі таңда жақсы. Енді биылғы сол оталардың санын көбейту. Одан бөлек бүгінгі таңда мана орталық құрылғанда тоқтайықшы, сіз айттыңыз неврология дедіңіз, оңалту орталығы тағы инсульт орталығы, инсульт орталығы және нейрохирургия, нейрохирургия и ангиографиялық, ангиографиялық орталық. Сіздерде қазір оның барлығын басын үйлестіріп, олардың барлығы нейрохирургия орталығына, нейроорталық құрылды. Енді осы бөлімшелердің үйлестіруде қосудағы мақсат не, қандай пайда береді, қандай тиімділік береді, айтыңызшы соны. Енді қараңыз, бізде мысалы инсульт науқас болса, біз инсульт науқасқа біз нейрохирургия операция жасаймыз. Ол инсульт орталығында ем қабылдайды. Одан шыққан кейін барып біздің жаңағы оңалту орталығына өткіземіз. Оңалту орталығының ары арты және де тұрғылықты жергілікті жерден барады. Бұрын ол кісілерді біз бір біріне мына маршрут дейміз ғой. Сол әрі жеке жеке бөлімше болғаннан кейін барып бір бөлімше оны шығару керек болатын. Одан кейін барып оны қайта үйіне жіберіп қайтадан кейін порталмен очередь кезек күтіп қайтадан алдыру керек болатын. И кейбір бізде операция жасаған кісілер уақытылы дәрі ішпей отырған болып кішкене асқынып алып қалатын тұғын. Бүгінгі таңда сол нәрсені былайша айтқанда ерте сауықтыру, то есть ранняя реабилитация дейміз ғой, соны қолға алып сол нәрсені былайша айтқанда науқасты емдегеннен кейін барып сопровождение, то есть полностью жазылып кеткенге аяғына дейін былайша айтқанда жәрдем беріп көмек беру.
Түсінікті, тамаша, шынмен тамаша өзгерді екен, оның әше береді деген үміттеміз. Яғни науқас егер инсульт алып түсесіздердің орталықтарыңызда, ең бірінші кезекте қажеті жағдайды оған ота жасалады, отадан кейін ем жасалады, емнен кейін оңалту қажет болса, ол бірден осы аурухананың ішінде оңалту емнен өте алады. Ол науқас мысалы инсульт алатын болса, біріншіден егер ашық ота болатын болса, нейрохирургия ота ашық түрде жасалынады миға, болмаса ангиографиялық қондырғымен сол жарылған тамырды бітеу әдісімен жаңағыдай эмболизация дейміз, бір прокол арқылы жасалатын операция, өзі ми операция ашық операция емес. Содан кейінгі салдан уже институт қолы толық емалған кейін барып, арғыта реабилитация өтеді, арғыта невропатологтың бақылауына өткіземіз. То есть уже науқас бір этаптың келесі кезеңге бір әсінәсі өте береді. Доктор, өз сөзіңізді айтыңыз, бағана қояншық эпилепсия ауруына ота жасадық дейді. Көпшіліктінде, жалпақ тілде, енді қазақ елінде қояншық деген аурумен танылған. Біз естуімізше, бұл ауру емделмейтін ауру. Бірақ сіздер бағанағы сіздер сияқты алтын қолды хирургтар бұндай науқасқа операция жасап, бағанағы сауығып кетуіне септігін тигізіп жатырсыздар. Енді отадан кейін оң нәтиже қандай болып жатыр, сол туралы айта аламыз ба? Біріншіден отадан кейін оң нәтиженің бірі ол бірінші ұстамалардың болмауы. Ұстамалардың болмауы. Себебі біз ота алдын ол өте күрделі дайындықты өтеді. Біз біріншіден жаңағы МРТ мен полностью зақымдалған ошақты анықтаймыз. Оны жаңағы тәуліктік видеомониторингпен ЭЭГ-ге түсіреміз. То есть жаңағы ұстамалардың түрлерін анықтаймыз, қандай түрлері болып жатқанын, қандай ұстамалар ұзақтығын және де сол қай мидың қай бөлігінен сол импульстен шығып жатқанын. Сол импульсті жаңағыдай былайша айтқанда ота жасап алып тастау, зақымдалған ошақты алып тастау арқылы біз мүлдем сол жаңағы арғата қояншықтың болмаса судорогтың болуын тоқтатамыз. Бірақ науқас сонда да операция сәтті өтіп несі ұстамалар тоқтағанмен де біраз уақыт дәріден ішіп тұрады. Оны уже арғата енді школа дейміз жаңағы әр науқаспен біз ауруханадан шығатын кезде полностью үйрету мектебі дейміз ғой. Ертеңгі күні үйде не істейді, қалай істейді, қалай дәрін ішеді, қанша көлемде қай уақытта ішетінін, қайдан қай уақытта қайтып келіп көрінетінін соның бәрі анықталып, соның бәрі түсіндіріп айтып ескертіледі. Түсінікті, иә. Алғашқы оң нәтижелер шынымен де тек қана науқастың сауығып кетуіне септігін тигізсін дейміз. Енді эпилепсиядан бөлек қандай операция түрлері жасалады? Осы нейрохирургия бөлім орталығында деп ерекше, енді өзгеріс солай болды ғой. Бүгінгі таңда нейрохирург орталықтардың бүкіл бас, ми және жұлын ісіктерінен жасалынады. Бұрын тек қана бетке ісіктер жасайтын едік, қазір енді терінде орналасқан, мидың негізінде орналасқан, ми мен жұлынның қосылған бөліктерде және краниобазальный переход, то есть қара құстағы, жұлындағы оталар, ісіктерді алу оталары жасалынады. Және бүкіл травма алған кезде, және жарақат алған кезде омыртқа жарақатын болмаса жарақаттан кейінгі, мысалы көп науқастар районда жарақат алып қалады, кейіннен келеді бізге уже омыртқалары сынып тұрып жүре алмайтын кезде. Сол кезде омыртқа алмастыру операция жасалынады бізде. Жаңағы енді былайша айтқанда халықта көп кезде жаңағы грыжа дейміз ғой, беларалық және жарықтар соған ота жасалынады. Биылғы құдай қаласа жоспарда бұл эндоскопиялық ота түрін енгізу, биыл құдай қаласа эндоскопиялық қондырға уже орнатылатын болса уже бір сантиметр жаңағы тілім арқылы науқасты эндоскопиялық жолмен грыжаларды алып, сол күні науқасты тұрғызып, үш күнде үйіне қайтатын боламыз былайша айтқанда. Ол бүгін таңда барлық операцияның былайша айтқанда 70-80% малоинвазивті дейміз, то есть кіші кірім тілік арқылы және де минимальный бір тесқа көмегін жасауға әрекет жасаймыз. Себебі ол бізге нені береді? Біріншіден науқасқа басқа ағзалардың зақымдалмауына, одан кейін ерте реабилитацияға және науқастың больницада ауруханада қалуын кемітеді. То есть біз бүгін таңда үш күнде төрт күнде науқасты үйіне жібере береміз. Себебі ол уже арғата жаңағы перевязканы талап етпейді. Бір бұлшықеттердің болмаса басқа бір құрылымдардың мысалы операция ота кезінде зақымдалғанын уже қалпына келуіміз күтпейміз мысалы. Себебі ол зақымдалған жоқ, тез айығып кетуіне әрекет жасалынады. Енді одан бөлек бізде енді бүкіл омыртқа жотасы операция жасалынады, ісіктері бар, инсульттің барлық түрлерін жасады, эндоваскулярный операция жасалынады. Одан кейін барып қазір енді былайша айтқанда функционал нейрохирургия бізге приоритет. Енді ол бізге төңіректе енді енгізіп жатыр. Поэтому оған жаңағы біз нейромониторингпен операция жасаймыз. То есть нейромониторинг деген нәрсе ол біз операция үстінде мидың қай бөлігінде орталық бар жоқ екенін алдын ала біліп отырып жасаймыз. Бұрын ол білмейтін кезде кейде артық қимыл әрекет жасап қойсақ науқаста бір невролог кемтар болып қалуы мүмкін қауіп бар еді мысалы. Бүгінгі таңда ол біз оның бәрін азайттық былайша айтқанда. Операция үстіндегі операция кейінгіде асқынуларды. Енді команда жақсы, енді ол тек қана бір адамның қолынан келетін дүние емес. Ол бойынша жаңағы осы біліктілік арттыру мақсатында біздің бүкіл дәрігерлер әрқайсысының өзін былайша айтқанда түбегейлі тереңдеу игерген әдістемесі бар.
бір-бірін қайталанбайтын. Сол себепті ол тек қана дәрігеріміз, сол жаңағы операционная бригада болсын, анестезиологтарымыз, анестезистіміз бәріміз бірге бір команда жұмыс болып, және сол машықтануды, тәжірибе алмасуды бәрін бірге барып көріп келеміз. Себебі әркім өз деңгейінде, өз несінде, өз қызметін білу керек. Сол кезде бәрі біліп жұмыс істейтін болса, енді команданың жұмыс болатын болса, нәтиже оң мәнді болады деп сенеміз. Түсінікті. Енді қазір сіз айтқан аурулардың барлығы, сіз айтқан операциялардың барлығы ол жүйке жүйесімен, нерв жүйесімен тікелей байланысты. Ал осы нерв жүйесін, жүйке жүйесін емдеуде бір оң нәтижелер бар ма? Науқастар сіздердің операцияларыңыздан кейін сауығып кетті, сондай бір сандық көрсеткіштер бар ма? Цифралық, статистикалық жалпы сіздер жасаған оталардың нәтижесінде. Енді бүгінгі таңда бізде оталардың енді 99% жоспарлы түрде жасалады деп айтса болады. Ол бізде науқастар жаңағы алдын ала бізде ауруханада бізде бүгінгі таңда ангиневрологиялық кабинет бар. Науқастарды именно ми тамырлары бойынша, зақымдалу бойынша қабылдайтын бөлек мамандар отыр. Оның кейін нейрохирургиялық кабинет бар, және невропатологтың қабылдайтын кабинет бар. Сол жерде алдын ала науқастарды консультация жасап, біз осы отаға және де нұсқаулық беріп, сол үшін іріктеп аламыз. Операция қандай операция, қандай жағдайда болатынын. Себебі 501 емес, әр науқасымыздың бәріміз мысалы миллион қалалық жарығы грыжасы болатын болса, бірақ біреуінде жүрек ауқауы қосымша болады, біреуінде бүйрек шығамасыз болады мысалы. Сол себепті сол жаңа бәрін тексеруден өткеннен кейін барып, науқастарды біз жатсығаннан кейін барып, мысалы бізде тенденция, то есть жылдық біз анализ жасаймыз, былтыр мысалы 776 операция болатын болса, биыл 867 операция. То есть 100 операция плюс 100 операция жылдан сайын асып жатыр мысалы. Енді неврологиялық тұрғыдан қарағанда бүгінгі таңда науқастардың саны өте көп. Бізде бүгінгі таңда бір 200-ден аса науқас кезекте тұр мысалы. Сол себепті қазір біз мысалы маршрут ұйымдастырып дайындап жатырмыз. Ол маршрутта біздің мақсат кейбір науқастар бізде екінші деңгейлі ауруханаларда. То есть қалалық аурухана болсын, жаңағы райондық аурухана болсын, жоқта емделуге мүмкіндіктер бар. Бірақ енді мен түсінемін, сол бүгінгі таңда аурухана мен емдеуші дәрігердің қалауы ол науқастың қалауы деп солар таңдайды деп. Бірақ сонда да енді үшінші дәрежелі ауруханада өте күрделі науқастар, біріншілік жаңағы миастения дейміз, біріншілік эпилепсия дейміз, соларды мысалы біздің неврология бөлімшесінде сол жерде анықталып, ем домды подбирать етіп, сосын барып районға біз ары қарай нұсқау беріп жіберу керекпіз. Сол мақсатта енді жылдан жылға ол науқастардың саны көбейіп жатыр, нәтиже оң мәнді. Түсінікті, иә, аудандағы науқастар туралы айтыңызшы. Жалпы нейрохирургтар санавиацияға шыға ма, и шыққанда қандай көмек көрсетеді? Жалпы санавиация кезінде көрсетілетін көмектер нейрохирургтердің? Нейрохирургтар бүгінгі таңда біздің облыс клиникалық ауруханасының нейрохирургия ұжымы, олар толығымен 100% облыс бойынша бізде 10 институт орталығы бар. Сол 10 институт орталығына отаға барады. Енді 10 институт орталығының өзінің нейрохирургтары бар. Бірақ кейде олардың жаңағыдай күрделі жағдайлар болады. Мысалы, қажет болады. Қажет болғанда, ол кезде 24 сағат аптасының 7 күн біз әзірміз, оған барып әрі жәрдем. Енді биылдан бастап және нейротравма дейді ол жаңағыдай. Тек қана институт кезінде емес, жарақаттан кейінгі. То есть машинаға қалады, құлағайды, не қылады. Содан кейінгі травмаларға егер ота қажет ететін болса, онда біз сол отаға барып жасаймыз. Егер ол жақта жасауға мүмкіндік болмайтын болса, науқастың жағдайы тұрақталғаннан кейін барып 2-3 күннен кейін біз өзімізге алып кетеміз. Әкеп осы жерде операция жасаймыз. Ал тек қана жаңағыдай ота қажет етпейтін, бірақ нейрохирург маман жаңағыдай несі нұсқаулығы керек, ойы керек дейтін болса, бізде телемедицина бар. Жаңағыдай зум арқылы онлайн видео связьбен шығып, олармен жаңағыдай нұсқаулықтар беріп, науқасты көріп, консультация жасаймыз. Түсінікті. Енді жалпы тумасынан аурулардың барлығы негізі осы нерв жүйесіне байланысты, иә, не нейрохирургиялық ауруларға байланысты. Тумасынан ауыр дертке шалдыққан науқастар болады. Соларға операция жасайсыздар ма? Соның емделуінде оң нәтижелер бар ма? Қандай диагноздар бойынша ота жасадыңыздар? Енді бізде тума аурулардың бірі ол жаңағыдай арнольд кейри ауруы, ол бірінші дәрежелі. Ол кезде жаңағыдай мидың қарақұстағы құрылымдарын жаңағыдай жұлынғарда ығысуы. Сол кезде жұлын қысылуы болады, науқастың және определенный қысылу деңгейіне дәрежесіне қарай клиникалық көріністер болады. Біз ол ақауларды операция жасаймыз. Бүгін таңда әзірге бір теріс нәтиже болған жоқ, бәрі оң нәтижелі. Бірақ енді бірінші айтып кететін кезде, бұл жерде науқасты дұрыс таңдай білу, дұрыс анықтай білу. Себебі көрініп тұрған нәрсе кейде ол тұрған нәрсе тұра берді, мазасызданқан басқа жағынан болып шығуы да мүмкін. Сол себепті де бізде енді мен де өзім әріптестерімді талап етемін. Бірінші ана снимкін көріп, және де ойбай мына пленка деп мына көрініс бар екен, осыны емдеп жоқ, бірінші науқас емдеңіздер, науқасты көріңіздер деген
поэтому біз бірінші клиникалық өзгерістермен сол симптомды болып өзгерістермен екеуін ұштастырамыз. Егер екеуі бір-біріне сәйкес келіп, сол бір түсініктен шығып атса, бір ұстанымнан, онда осы операция жасалынады. Одан бөлек жаңағы мышілік, жаңағы врожденный гидроцефалиялар болады, миға су жиналулар мысалы. Оған да ота жасаймыз, шунт қою әдісін жасаймыз. Бүгін таңда туа пайда болған жаңағы омыртқаның жаңағы қис аюлары болмаса, омыртқаның жартылай дамымай қалуы, толығымен дамымай қалған омыртқаны алып тастап, орнына протез қойып, қайтадан омыртқа жотасын қалпына келтіру операциялар жасалынады. Яғни омыртқаны алмастыру операциясы, иә? Түсінікті. Ол үшін операцияның барысына да тоқталып кетейікші. Омыртқаға арнайы бір құрылғы қойыстыр ма? Алмастыру деген түсініктің өзі қызық екен шынымен. Енді бүгінгі таңда айтты ғой, жаңа біз бұрын ол өте күрделі мынандай травматичный операция еді. Үлкен кесінді жасау керек, мына кеуде клеткасын полны өкпені ашып қойып жасау керек. А бүгінгі таңда біз оны кішкентай бір 7-8 сантиметр арқылы, то есть бұл набор инструментов дейді ғой, жаңағы операция қолданатын заттардың және де болуына байланысты біз кішкентай кесінді арқылы тереңге кіріп, сол жерден жанынан бар омыртқаны алып тастап, орнына протез қойып, то есть алдыңғы жағымен де, бүйір жағымен де, арқа жағымен де омыртқаға 360 градус біз айналып кіре береміз. Поэтому ол тек қана жаңағы операцияны қолданатын жаңағы инструменттерге байланысты. Ол енді көп жерде жоқ, сол себепті бұрынғыдай көксер жаңағы үлкен травматичный операция алып келеді ол. Ол сіз мысалы омыртқа сіңген операцияңыз, ол ертең ішекпен проблема болуы мүмкін, шарқпаңыз спайк болуы мүмкін, өкпе жағынан проблема болуы мүмкін. А бүгінгі таңда біз сол өкпенің сыртынан жаңағы вне брюшинный доступ дейді ғой, іш қуысын ашпай жаңағы еттердің арасынан кіріп, сонда мүмкіндікке ие болмыз. Бүгінгі таңда біз сол нәрсені жасап жатырмыз. Енді ол біріншіден мен айтамын, что мен мысалы қуанамын. Бізде бүгінгі таңда енді нейрохирургияда мен кейде балдар айтамын, мен уже бір шынайы келіп тірелдім, кейде болады. Мен мысалы жұмыста отырып даланы қарап отырсам, значит маған менің жұмысым қызық болмайды деген сияқты. Поэтому өз өзіме жаңағыдай бір вызов дейді ғой, жаңағыдай бір өз өзіме солай мотивация, сонда жұмысқа деген шақыртып аласыз ба? Иә, шақырдым. Себебі маған, мен кейде ойлаймын, мысалы вроде бәрін істеп жатырмын, бірақ әлде де не бар істейтін деп. Енді биылдан бастап құдай қаласа бір тағы да направление, біздің көп науқастар бар, ол жаңағы қарусыз қалған деп айтайын былайша айтқанда, именно мамандырылған көмек алмай жатқан ата нейроурологиялық науқастар. Көбісі жұлын травмасынан кейін барып, мына төмен жақ аяқ қол істемеген кейін барып, үлкен кішілер де қадағаланбай қалады. Соларға жаңағы стимулятор қою. Бүгін биылға құдай қаласа біз жоспарлап отырмық, нейроурологиялық және де мына болевой синдром дейді ғой, ауырсыну синдромы. Кішілерді бұзылған кісілерде, чтобы қуықтың жұмысын қалпына келтіру, жаңағы жыныс мүшелерін қалпына келтіру, қуық асты, то есть малы таздағы жыныс органдарын жұмысын қалпына келтіру оталар, ол стимулятор қою. Поэтому құдай қаласа енді екі ауруханамен келісім бар Москвада. Оған қазір бір маман кетті, оқып жатыр. Құдай қаласа биылға соны да жоспарлап отырмық, құдай қаласа. Енді ол кісілер коляскаға таңылған кісілер, көбінесе үйде жатқан кісілер, жаңағы үлкен кісілерді қадағаламайтын. Поэтому ол кісілерге хотя бы сол нәрсені қадағалап, ана жаңағы катетерлерді шығарып тастаған катетердің бәрін алып тастайтын болсақ, өзі дәретін сындыратын, сол үлкен былайша айтқан жатқан адам, ол үлкен әйтеуір ана бұрын ата апамыз айтатын еді ғой, жаңағы кіріп тарығымай әйтеуір өзім өзім алып шығып көріп жүрсем, сол маған үлкен алланың сол тілейтіні сол еді ғой. Мен сол себепті сөйлеймін, ол качество жизни дейді ғой, жаңағы сол науқастар сапасына өте науқастар өте көп көмектеседі деп. Ондай науқастар бізде бар, бізде ол Қазақстанда көп адам айналысып жатқан жоқ. Сол себепті сол бір үлкен, ол да бір күрделі направление. Поэтому тек қана бір нейрохирургтың қолынан емес, ол уже уролог болу керек командада, андролог болу керек, жаңағыдай функциональный дәрігер болу керек, физиолог болу керек. Енді оның бәрін жан жақты, құдай қаласа енді команда нәрсе ғой. Ол тек қана менің ойыма келген нәрсе, мен кейін бұл уже өлімше айтамын, мынандай нәрсе ойым бар деп. Сосын қай жерде қандай маман бар, кіммен уже олардың жұмыстарын көреміз, материалдарын, статьяларын қараймыз, ол кісімен хабарласамыз, сіз осының жұмыс еңбегіңіз бар екен, сол бойынша бізге бөлісіңіз, бізге қандай айта аласыз, біз осыны басқа деп едік деп. Поэтому олар өзі енді, чтобы олардың қателіктен қайталмау үшін, олар өздерін ойланып айтады. Болмаса айтамыз, түсіндік, біз сізге барайық, көрейік. Болмаса сізді шақырайық, біздің қандай дайындық керек, не керек, біз не дайындау керек деген сияқты. Енді былайша айтқанда медицинада бір шек жоқ. Істеймін деген адам болатын болса, қызығамын дейтін болса, ол қазір мысалы бізде жас резиденттер бар, бізде оқып жатқан, үйреніп жатқан. Оларды қазірден бастап сол қызық нәрсені көріп, олар сол бағыт бойынша оларды тереңірек қызық, оларды мысалы статьяларды аударады, ағылшыдан көреді, мысалы үйренеді, оларға бөліп береді мысалы. Енді тек қана жұмыс емес, тағы шәкірт тәрбиелеумен де айналысамыз. Енді құдай қаласа биыл бірінші выпуск болады, төртінші жыл бітіріп жатқан жігіттер. Құдай қаласа енді ойлаймын, что біздің нейрохирургиялық қызмет сол болса уже өзіміз мамандармен толықтырылады. Себебі ол мамандар тапшы ғой.
Яшин мен бізді көріп отқан көрімендер болса алдын сырға дейміз. Облыс клиникалық ауруханада енді жақын арада дебереге жоспарға сәйкес нейроурологиялық операциялар жасалу жоспарда бар. Бұл үшін мамандар әлі біліктілігін арттырады. Түсінікті. Енді сіз айтсыз, нейроурология кез келген ауру негізі нерв жүйесіне байланысты, жүйке жүйесіне байланысты. Мысалы, жүрек ауру, бүйрек ауру болса, оған бана диагноз қан талдамалары арқылы анықтау оңай. Ал нерв жүйесіндегі нейрохирургиядағы тамырлардағы ауруды анықтау өте қиындау деп ойлаймын, күрделі процесс деп ойлаймын. Енді ауруларды анықтауда, аурудың негізгі ошағын анықтауда қалай анықтайсыздар, қалай жұмыстар жүргізесіздер, и не қажет деп ойлайсыз сол ауруды анықтау үшін? Енді бізде бүгін таңда нейрохирургиялық неврология болсын институт бойынша бізде диагностикалық мақсатта, то есть анықтау мақсатында бізде бүгін таңда енді былайша айтқанда 100% қамтылған. Ол бізде компьютер томография бар, МРТ аппарат бар, ЭЕГ бар мысалы. Операция үстінде жаңағы навигация бар, микроскоп бар, нейромониторинг бар. Оның бәрі не істейді? Бізге бірінші очередь науқастың безопасность, то есть қауіпсіздігі операция үстінде. То есть бір нәрсе емдейім деп отырып, екінші жағын құртылмайды деген ой. Яғни қоймен қатар ондай науқастар емдеу операция жасау да қиын. Иә, қиын. Ол бірінші очередь жаңағы жұмысыңыз нәтижесі сапалы болуын талап етемін мен біріншіден. Одан кейін барып бірінші мақсат ол жаңағы науқастың қауіпсіздігі. Даже біз операция науқасы жатқызған кезде, ана үстінен билеумен жапқан кезде де, бұрын сол науқас жауырып қалмасын деген сияқты. Жылтатын нәрсесін бәрін қойып, ана үстінен билеумен екі рет, үш рет қаптап жапсам да, мен түсінемін не үшін жауып жатқанымды. Себебі одан кейінгі науқас басқа шағынан, басқа салдарынан жаңағы бір асқынып қалмасын деген сияқты. Ал диагностика мысалы бізде ангиограф бар мысалы. Бүгінгі таңда енді по диагностике енді құдай қаласа тағы бір жақсы бір не бар. Бізде бір жаңалықтың бірі бізге құдай қаласа енді ала бұйырса 3 тесл МРТ қойылады. Бізде қазір бүгін облыс бойынша ол 1,5 тесл енді күшті апарады. 3 тесл апарып бізге бүгін таңда егер біз МРТ қазіргі МРТ арқылы біз жұлынды көретін болсақ, жұлында қанды болмаса, қан жүрмей қалғанды болмаса, бір қысылғанды ісікті көретін болсақ, ал 3 тесл МРТ арқылы мен жұлын ішіндегі жұлынның жүру жолдарын көре аламын. То есть спектроскопия, трактография. Сол кезде мен операция отқанда мен қай жерде жұлын өткізу жолы бар, мен сол жерде тиіп кетпейін, соны зақымдамайын, болмаса науқасқа да айтып түсіндіре аламын, маған жеңіл болады. Сізде мынау уже зақымдалғаннан кейін, мынау нәрсе қайтып қалтына келеді, кемейді. То есть даже травмадан кейін барып, қан құйылғаннан кейін барып, орнына келген дүние, ана жолдарын сақталған болса, ол уақытымен қайтып қалтына қызметіне келеді. Поэтому бізге ол бірінші очередь және де науқасқа қаншалықты біздің әсеріміз, жұмысымыз сапалы әсер ететінде біз былайша көрсетіп айта аламыз. Және де аллаға салып болмаса және де бір 50-50 бір шанс процент гарантия сұрайтын бар мысалы сол нәрсеге ол уже техника бізге соның бәрін көрсетіп тұрады. Біз тиянақты нақты әрекет сөз айта аламыз да түсіндірме жұмыстарын. Диагностика жағынан жұмыс жеңілдесе ауруды емдеу де жеңілдейді. Енді емнің 100% емнің уже 50% это былайша айтқанда науқастың анамыз дейміз және де ауру жөнінде бағыттар бойынша сұрап алғанымыз біріншіден. И одан кейін қалғаны уже дәрігерлік және диагностикалық қондырулардың несі әрекеті. Поэтому мен ойлаймын что біздің қызмет көрсету сапамыз жоғарылайды деп. Асқар Қосылбайұлы, шынымен керемет оталар туралы, жоспар туралы айтыңыз. Енді сіз білікті нейрохирург болғандықтан сұрағымыз келеді біз үшін де және де көрермендеріміз үшін. Жалпы нерв жүйесіне, жүйке жүйесіне салмақ түспеу үшін, ауырмас үшін не істеу қажет? Бір сөз соңында пайдалы кеңес айта кетіңізші. Енді біріншіден қазір енді урбанизация заманы ғой. Бәріміз қуды дүниедеп және балаша бағу көріп жұмыс істейміз, не қыламыз. Біз азан кешке дейін жұмыс басты болып жұмыстан кешке келеміз, үйдің тамағы жаңағы әпкелеріміз, қарындастарымыз үйдің тамағы дейміз, балашаға дейміз, демалуға уақыт жоқ. Поэтому біз қаншалықты жұмыс істесек, соншалықты біз миды тынықтырып болмаса соны демала білу керек біз деп ойлаймын. То есть это былайша айтқанда бізде таза ауаға шығу болмаса семьямен паркке серуендеу, то есть миды тынықтыратын нәрсе сол. Болмаса үшін бір бізде қарашық бар мысалы үшін судың ағысына қарап отырып сәл бойын самалдандыру ой бөлсеңіз жұмыстан бөлек ол ми кәдімгі тынығады. И сосын жаңағы психоэмоциональдық фон дейді ғой енді бір ашулану біреу қу дүние ғой болады кететін нәрсе одан өмір өзгермейді не алмайды бірақ бір ашуланған кезде бізде әртүрлі нервтер мысалы өледі оның қайтып қалпына келуі қиын кешіріңіздер сол себепті ана мен кейде енді маған келген консультация келген кісілерге көбісі айтады жаңағы сіз мақалдап жаңағы не көп айтасыз деп мен айтамын енді мен шалмен кемпірдің қолында өскен ол кісілердің көп тәрбиесін алам әжем айтатын ғой жынды мен жынды боласың ба дейді сенге дұрыс еді бұрылып кетіп қал тағынан түсіп қалмайсың дейді сол себепі егер бәріміз сөйтіп шаршатпа деген ой ғой ол мен сол қазір сөздің мағынасын түсініп жатырмын да сол оказывается біреумен ұрысқанмен өзің шаршап қаласың өзің ол оған ешнәрсе кетпейді ол бұрылады кетіп қалады мысалы ол шаршайтын шығар но енді өзің былайша шаршап қаласың
сол себептен да кейде маған үйдегілер сұрады ғой, сіз ана график жоқ, күндіз түндемен жұмыстасыз, жұмысы берсең өзіңіз алып қалсаңыз жұмыс жайына қалып кетеді ғой, өзің күтсеңші деп. Ну мен айтамын, енді нейрохирургия ол должен быть фанатами. Бізде Яшаргил деген профессор бар, түрік көкеміз, биыл 93-ке келді ол кісі. Былтыр Турцияда сол кісінің жаңағы юбилейі болды. Сол кезде сол кісі бүкіл Еуропада баяндамамен шыққан кезде әр баяндамасын мынандай сөзбен аяқтайды оған: истинный мусульманин должен быть, то есть истинный нейрохирург должен быть мусульманин, то есть мұсылман болу керек нейрохирург дейді. Сол кезде европейский профессор тұрып күледі ол кісіге: ей, арамызда сіз ғана мұсылмансыз, осының дәрежеге жетіп отырған, қалғандарыңыз қайда? Сол айтады: сіздер дейді дұрыс түсінбедіңіздер дейді, тек қана мұсылман адам дейді, мұсылманда дінге деген фанатизм бар дейді, сенімі мол дейді. Сол себепті де нейрохирург өз мамандығына фанаты болу керек екенін түсіндіре, соны айтқысы келеді дейді. Поэтому мен де жастарға айтамын, сендер өз тірлігінің фанаты болу керексіңдер. Бұл жаққа бір ақша табамын, болмаса бір не қыламын деген ой емес, сіз өз жұмысыңыз, өз мамаңызға ауыру керексіз. Қазір ол сіздікі, сіз шаршамайсыз, сіз құлпынып жүре бересіз ғой. Себебі түнгі сағат 2-де келдім, біреуге ота жасадым, біреудің ағайыны болсын, әкесі болсын, бауыры болсын, біреудің өмірін арашып алып қалдым. Үйге қалай мен шаршап барамын? Кәдімгі жүректен алып салып, біреудің, енді Алла тағалам, біз себепшіміз ол кісінің мысалы, енді біреудің өмірін сатып қалсаңыз, ол кәнекей ғанибет қой мысалы. Ол машина жөндеп берген емес мысалы, біреудің бір ағашын жарып берген емес, ол біреудің өмірі, өмір бағасы нәрсе деп түсінемін. Түсінікті, Асқар Қосылбайұлы, бізде көзім жеткен, біздің айтайын, мен осы нейрохирургияда емделіп шыққан науқастардың бәрі сөзсіз көз жеткен, сіз өз жұмысыңыз фанатысыз. Шынымен де жалпы ақ халатты жандар ол жердегі қорғаушылар, періштелер деп айтып жатады. Біздің зерттеушілеріміз сіздерге келген науқастардың барлығы ауруынан сауығып кетсін, сіздердің салаларыңыз оңай емес шынымен де, бірақ медицинаға қажетті саланың бірі деп ойлаймыз. Қашанда осындай сіздің іскерлігіңізбен және мықты осындай мотивацияңызбен тек қана халықтың алғысынан бөлене беріңіз. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, сұхбатымыз осымен тәмам. Алда медицина жаңалықтары. Шымкентте 14 жасар қыз өз-өзіне қол жұмсап қайтыс болды. Оқиға 6 ақпан күні орын алған. 8 сынып оқушысының мектепте жағдайын нашарлап есінен таныған. Алдын ала ақпаратқа сәйкес ол үйінде көп мөлшерде белгісіз дәрі ішіп қойған, кейін әдеттегідей сабаққа келген. На втором уроке ей стало плохо, она потеряла сознание. Қыз сабаққа кеше таңертең келген, екінші сабақтың уақытында өзін жайсыз сезініп, есінен танып қалды. Біз жедел жәрдем шақырып, қыздың анасын да шақырдық. Кейін қыздың көп мөлшерде дәрі ішкені анықталды. Өзін жайсыз сезінген оқушыға мектеп медбикесі алғашқы көмек көрсеткен, ал жедел жәрдем қызметкерлері асқазанын шайған. Дәрігерлердің айтуынша, қыз баланың жүрегі ауруханаға жеткенше 2 рет тоқтаған. Ауыр халде жеткізілген науқасты аман алып қалу мүмкін болмапты. Мектепке келгенде обмұрық деп, есінен танып деп шақырған мектеп қызметкерлері, сөйтіп медицина қызметкерлері бір жедел жәрдем бригадасымен барған кезде асқазан жанында кішкене қызға асқазан шайған, содан кейін алып кететін кезде бір мәрте жүрегі тоқтаған қыздың. Оны скорыйдың жедел жәрдем бригадасының қызметкерлері жүргізіп, жүрегін қайтадан жүргізіп, бізге алып келе жатқан жолда тағы бір мәрте жүрегі тоқтаған, оны да жүргізген. Сонымен бізге келген кезде ауыр еді жағдай, өте ауыр жағдайда алып келді. Біз приемный покойда оны қысын қарамай бірден реанимациясының бөлімшесіне кіргіздік. Бұл жерде кірген замат тағы үшінші мәрте остановка берді, оны да заводить еттік. Сонымен онда 46-да науқас өте ауыр жағдайда келіп түсті, и 12-20-да атқарылған интенсивті шаралардың қарамастан науқас қайтыс болды. Мектептегілер марқұмды сабақ үлгерімі орта, бір тоға мінезді қыз ретінде еске алады. Дегенмен мектеп психологы мінезіндегі өзгерістерге байланысты ол қызбен бірнеше ай бойы жұмыс істеген екен. Маған алып келді осындай қолында жаңағы бетіп, қолына мынау білегіне сурет салған екен, жұлдызшадан бетіп тырнаған екен, бір сақ мынандай қырымен тырнаған. Содан кейін ол қызды өзімізге жаңа тізімге тіркеуге алып, біраз уақыт жұмыс жасадым. Как ойын ретінде істеді ғой ол. Аталған жайтқа қатысты суицидке дейін жеткізу бабымен қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта тиісті сараптамалар тағайындалған.
Бұл факт бойынша Әл-Фараби ауданының полиция басқармасы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 105-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Қажетті тергеп тексеруден кейін қылмыстық іс бойынша тиісті шешім қабылданатын болады. Сараптама тағайындалды. Өзге ақпараттар тергеу мүддесі үшін жария етуге жатпайды. Айта кетейік, бұл соңғы екі апта ішінде орын алып отырған суицидтің екінші жағдайы. Естеріңізде болса, 22 қаңтар күні 11-ші сынып оқушысы өз-өзіне қол жұмсап, көз жұмған еді. Түркістан облысының облысы клиникалық ауруханасы өңір халқына жоғары сапалы мамандар көмек беретін бірегей медициналық орталық. Нейрохирургия бөлімшесінде жүйке тамырларының орталық және шеткі жүйесі сыр берген азаматтарға, дегенерациялық дерттерге, омыртқа жарақаттарына жоғары дәрежелі дәрігерлер отаның барлық түрін жасайды. Ортопедиялық бөлімшесінде сүйек және буындарға заманауи технологиялар негізінде ота жасалады. Тізе және жамбас буындарына эндопротездерді, өзге де күрделі оталарды жоғары дәрежелі мамандар жасайды. Біздің басты құндылығымыз пациентке сапалы қызмет ету, жоғары жауапкершілікпен бірге жұмыс істеу.